Баста ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев мемлекеттік басқару ісінде әлемнің ұтымды тәжірибелерін зерттеп оларды елімізде белсенді түрде қолдануға шақырды. Қазір Қазақстанның тұрақты дамуын қамтамасыз ету үшін мемлекеттік басқару жүйесін қайта жаңғыртып тиімділігін арттыру қажет. Бұл жөнінде сенат спикері елордада өткен ашық үкімет және жаңа басқару мәдениеті есту, түсіну, әрекет ету атты ғылыми практикалық конференция барысында айтты. Оның сөзінше, қазір елімізде қызмет көрсету моделінің элементтерін енгізу Сейчас мы делаем попытки внедрять элементы. Осырайда адам мен оның қажеттіліктері және мақсаттары мемлекеттің басты назарында болатын анақ. Бұл мемлекеттік басқару жүйесін дамытудың келесі, яғни табиғи және эволюциялық деңгейі. Мұндай жағдайда қызмет көрсету моделі қалыпты жұмыс істеу үшін екі негізгі шарт қажет. Біріншісі ашық демократиялық саяси жүйе, келесі азаматтық қоғам, қуатты саяси партиялар мен белсенді үкіметтік емес ұйымдар сияқты мемлекеттік органдардың орнықты және ықпалды серіктестігі болуы. Сондықтан мемлекеттік басқаруда реформалау жүйесін саяси реформалармен үндестірудің маңызы зор. Жалпы халықаралық конференцияға қазақстандық және ақш, Германия, Болгария сынды мемлекеттердің сарапшылары қатысты. Мамандар өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, шетелдерде мемлекеттік басқару жүйесі қалай жұмыс істейтіндігін айтты. Мына елдің практикасы қызық, мына елдің практикасы қызық деп нақты айта алмаймыз. Өйткені әр елдің өзінің жолы бар. Енді біз олардың тәжірибесін біздің қазақстандық тәжірибемен салыстырып, олардың мамандарымен, сарапшылармен сөйлесіп, соның негізінде өзіміздің әрі қарай дамитын жолдарымызды анықтаймыз. Үндістан астанасы Нью-Делиде Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер қорғаныс министрлерінің кезекті кеңесі өтті. Оған еліміздің қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов қатысты. Жиында Үндістан, Қазақстан, Қытай, Қырғызстан, Пәкістан, Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан өкілдері қазіргі геосаяси жағдайды ескере отырып саладағы ынтымақтастық туралы пікір алмасты. Отырыс аясында Руслан Жақсылықов Үндістан қорғаныс министрімен кездесті. Тараптар екіжақты әскери ынтымақтастықтың қазіргі жағдайы мен даму әлеуетін талқылады. Айта кету керек, кеңестің келесі отырысы 2024 жылы Қазақстанда өтеді. Петропавлдың маңындағы өрт сөндірілді. Бұл туралы төтенше жағдайлар қызметі хабарлады. Бүгін таңертең қала маңында құрғақ шөп пен қамыс тұтанып 15 гектар жерді шарпыған болатын. Тілсіз жаумен екі өрт сөндіру бөлімінің мамандары және орманшылар бірнеше сағат бойы күресті. Лаулап жанған оты дер кезінде ауыздықтауға жел мен батпақ жер кедергі келтірген. Әзірге төтенше жағдайдың неден шыққаны белгісіз. Жыл басынан бері өңірде 6 орман өрті тіркелді. Ал құрғақ шөптің жануынан 110 гектар жер өртте. Была угроза, значит, прилегающих территорий. Өрт жақын маңдағы құс фабрикасы мен Белая ауылына қауіп төндірді. Сонымен қатар жолдың бойында жанар жағармай бекеті бар. Қазір тілсіз жаудың бықсып жанып жатқан ұшақтар сөндіріліп жатыр. Зардап шеккендер жоқ. Жамбыл облысының тұрғындары жолға жұмсалған 70 миллион теңге ауаға кетті деп санайды. Себебі Талас ауданында 2 жыл бұрын салынған тас жол уақытынан бұрын тосып кеткен. Ал әкімдіктегілер мердігердің кепілдік мерзімі аяқталғанын айтады. Енді мәселе қалай шешілмек? Осы өңірдегі тілшіміз толығырақ айтсын. Ерназар Қойгелді бағытындағы жол Тамдаулы мен облыс орталығын байланыстырып жатқан жалғыз төте жол. 2020 жылы асфальт салынғалы маңайдағы елді мекеннің бәрі осы жолмен қатынайды. Дегенмен 11-де 4 шақырымға төселген асфальт 2 жылға жетпей тозды. Бұғын сүріп, сепістерінген асфальт қой. Енді істерген асфальттің нәтижесі осы болып тұру. Талғанын шығып, машинаның қадап құсымар, бачы шығып, таразы барғанша, сақыр сұқыр. Тұрғындар жолды қабылдап алған жауапты тұлғалардың әрекетіне наразы. Паласасы расширениесін қараңыз, екі машина зорға сияды. Үлкен грузовой машина келсе жолдың шетін шығып кетесің. Тас жолда шикіліктің барын жол сапа орталығының мамандары да растады. Приглашали туда в 2021 году.
Антигор қызметі бізді 2021 жылы аталған жол бөлігін тексеру үшін шақыртқан болатын. Жолдың 14 тұсынан арнайы техникамен тексердік. Асфальттың тығыздығы нормаға сай келмеді. Сонымен қоса жолдың 50% құжатта көрсетілген қалыңдыққа сай емес. Мәселенің мәнісін білу үшін әкімдікке бардық. Бөлім басшысының сөзінше, бүгінде жолды жөндеу үшін мердігердің кепілдік мерзімі аяқталған. Әрі асфальтты салғандар мен қабылдаған қызметкерлер жауапқа тартылған көрінеді. Сот шешімі қабылданып, Жандоси компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігін жозықсыз деп танып, бұл компания қазір вообще жұмыс істемейді. Оны енді кезінде бөлім басшысы қабылдаған. Бөлім басшысы қазір жұмыста жоқ. Әлі ол жерде мен естуім бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жыр болған жолдың мәселесі биыл шешіледі. Талас аудандық маңызы бар 19 жолдың төртеуін орташа жөндеу үшін 47 миллион теңге бөлінген. Жалпы ауданда 37 көшені асфальттау үшін 1,9 миллиард теңге қарастырылған. Мерей Баяет, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан. Әлемнің алпауыт компаниялары Қазақстан арғына келсе интерфейсін қазақшалауы керек. Мұндай талапты осы кезге дейін TikTok орындады. Енді осы TikTok пен балалар құқығына қатысты келіссөз басталды. Мұны ақпарат және қоғамдық даму министрі айтты. Бүгін Астанада қазақ тілінде онлайн контент жасаушылардың жасанды интеллект дәуірі, қазақ медиасын қайда зерделеу тақырыбында 6-шы форум өтті. Жиында сарапшылар мен журналистер, блогер, спичрайтер, копирайтер, СММ мамандары мен бейне контент жасаушылар қазақ тілді медиа дамытудың жаңа трендтерін талқылады. Форумда ақыштың Қазақстандағы елшілігі ұйымдастырып отыр. Жалпы еліміздің осы саладағы доктринасында ұлттық құндылықтарды ұлықтап, мемлекеттік тілдегі контенттің сапасын арттыру бойынша арнайы жоспар бекіген. Газеттердегі қазақ тіліндегі контент 83%, сол сияқты телеарналарда 77%, жалпылғанда 85%-ке жақындап отыр. Бұл тағы да артады. Біз тек қана мемлекеттік басылымдар, мемлекеттік арналар емес. Енді жекеменшік арналардан да қазақ тіліндегі контенттің санының және сапасының артуын қадағалайтын боламыз. We are definitely planning to continue this forum. Қазақ форум сарапшылар мен мамандардың басын қосып, қазақ тілді онлайн бақтың дамуын талқылайтын бірегей алаң ретінде танылды. Біз мұндай форматты қолдауды жалғастырамыз. Жыл соңында немесе келесі жылдың басында осындай кездесу өткізу үшін Шымкент немесе Түркістанға жиналамыз деп жоспарлап отырмыз. Біргеміз асыл мұра жалпы ұлттық жобасы аясында 6000-нан аса ерікті тарихи мәдени нысандарды сақтауға атсалысады. Былтыр басталған шара келесі жылға дейін жалғасады. Жас волонтерлер еліміздің әр түкпірінде орналасқан ескерткіштер мен мемориалдық кешендерді абаттандырады. Жобаны ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің бастамасымен даналық қоғамдық қор жүзеге асыруда. Бұл туралы Астанада өткен республикалық форумда айтылды. Жиналғандар игі шараларға жастарды көбірек тарту жайын сөз етті. Оларды ынталандыру үшін жыл сайын тарихи мәдени нысандарды сақтау жұмысына 30 шағын грант бөлінеді. Әрқайсысы 300 мың теңге көлемінде, жалпы жоба шеңберінде ел аумағындағы 170 ескерткішке QR-коды бар тақтайшалар үлу жоспарланған. Әр өңірдің ерекше нысандары хақында 18 деректі фильм, сондай-ақ 3 томдық энциклопедия шығарылады. Бұл форумда біз осы Біргеміз асыл мұра жобасына еріктілерді қалай тартуға болады, және еріктілер мен жаңағы әкімшіліктің арасында қарым-қатынас орнату, өйткені еріктілер мысалы өздері көп жұмыс жасағысы келеді, бірақ бұл тарихи ескерткіштер мемлекеттің құзырында болғаннан кейін оны міндетті түрде әкімшіліктен жергілікті рұқсат алу керек. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Талдықорғанда Алматы облыстық полиция департаментінің бұрынғы бастығы Серік Күдебаевқа қатысты сот үкімі шықты. Дәл қазір біздің сол өңірдегі тілшіміз Шыңғыс Қалиден тікелей қосылып, жаңа ақпаратпен бөлісуге дайын. Шыңғыс, сіз эфирдесіз. Құрметті көрермен, техникалық ақаулар байланысты тілшімізбен тілдесу мүмкін болмай жатыр. Жалғастырайық. Қостанай облысында таза су айдыны акциясы басталды. Экологиялық шарада су тоғандарының жағалауы күл қоқыстан тазартылып, түбінен заңсыз құрылған аулар шығарылды. Науқанның алғашқы күнінде акцияға 50 адам атсалысты. Олар Тобыл өзенінің 4 шақырымдай жағалауынан 100 келі тартатын шыны, пластик, полиэтиленді пакеттер жиналып алынды. Былтыр табиғат жанашырларының көмегімен су тоғандарынан 1,5 тонна тұрмыстық қалдық шығарылып, браконьерлер тіккен 200 метр синтетикалық ау жойылды.
Мамрайның соңына дейін созылатын акциясында өзен көлдер бойындағы 30 шақырымға жуық аумақ тазартылмақ. Жалпы облыс бойынша 8000-нан аса су қоймасы бар, соның 836-сы балық шаруашылығы мақсатында пайдаланылады. Мемлекеттік мекемелердің өкілдерін шақырып, студенттермен еріктілерді шақырдық. Және бұл акцияға тағы да жергілікті атқарушы органдар қатса да, аудандарда бекітілген су айдындарында табиғат пайдаланушылары өздері өткізеді. Балықтың қырылу қаупы болмасын, бізде бақылау жұмыстары жүргізіледі, ай сайын бекітілген жоспар бойынша. Демографиялық болжамға сәйкес 2050 жылға қарай Қазақстан халқының саны 25,5 миллионға жетеді. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен демография мәселелеріне арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Жиынға қатысқан ғалымдар экономика және демография саласындағы өз тәжірибелерімен және зерттеу нәтижелерімен бөлісті. Олардың айтуынша елімізде табиғи өсім көрсеткіші бірте-бірте өсіп 50 жылдарға қарай төмендейді. Бұған себеп 90 жылдары өмірге қыз балалар аз келген. Сондықтан Қазақстандағы демографиялық өсім тұрақтылығын сақтау үшін әр отбасында кем дегенде 4 және одан да жоғары бала өмірге келуі тиіс. Конференцияға мемлекеттік органдардың, бизнестің, қоғамдық ұйымдардың өкілдері, шетелдік және отандық ғалымдар қатысты. Ішкі және халықаралық миграцияны, табиғи өсімді ескере отырып, дұрыс демографиялық саясат жүргізу экономиканың даму бағытын айқындауға мүмкіндік береді, дейді сарапшылар. Халық санына байланысты экономика қалай даму керек. Қай регионда, қай жерде, қандай кәсіп орнын ашуымыз керек. Оның адам санына байланысты. Мысалы, бізде Қазақстанда 9 регион халық саны жетіспейді. Жұмыс күші жетіспейтіндей регионға жатысып отыр. Сонымен қатар біздің кейбір региондарда жұмыс орны жетіспейді. Өкіметке, парламентке өз демографиялық мәселе бойынша өз ұсыныстарымызды береміз. Алматы подувныйдың күрес лигасы халықаралық турнир өтті. Оған 13 елдің ең мықты палуандары қатысты. Бұл жолы жарыстың жүлде қорында қомақты болды. Қазақстанның намысын 3 спортшымыз қорғады. Әсіресе Жәмила Бақбергенова керемет камбэк жасап, жанкүйерлердің ерекше ілтипатына бөленді. Толығырақ тілшіміз баяндасын. ПВЛ 4 кәсіби күрес кеші балуан шолағатындағы спорт сарайында өтті. Бұған дейін ол 2 рет Мәскеуде, 1 рет Бішкек қаласында өткен. Ұйымдастырушылар турнирді Қазақстанда өткізуді әу баста ойлағанын айтады, өйткені қазақстандықтардың күрес көдігін ықыласы ерекше екенін жақсы біледі. Турнирде еркін күрес, әйелдер және грек-рим күресі бойынша 19 белдесу болды. Жекпе-жектердің барлығы тартысты өтті. Қырғыз палуаны Жоламан Шаршенбек ресейлік Денислам Баматовты айқын басымдықпен жеңді. Спорт сарайында қырғыз ағайындардың көптігі бірден білініп тұрды. Бұл жақта жаңа айтып кеткендей қырғыз бір туғандарымыз келді. Жаңа осындай ле қазақ бір туғандарымыз да бізге жан тартты десек болады. Қандықтан ұшы зал толы шындай Жоламан деп бақырып дух бергенде маған ой жеңілігім келген жоқ. Шынын айтқанда дағы маған шындай чоң мотивация беріп десем болды. Әйелдер күресінен 72 келіге дейінгі салмақтағы белдесуді қызық өрбіді. Ресейлік Ксения Буракова біздің спортшы Жәмила Бақбергеновадан 5-0 есебімен алда тұрған. Жекпе-жек соңына қарай жанкүйерлердің қолдауы рухтандырған Жәмила намысқа тырысып жеңісті жұлып алды. Есеп 6-5. Еркін күресте жерлесіміз Азамат Дәулетбеков ресейлік Арслан Багаевты жеңді, ал Болат Сақай ұтылып қалды. Көптің күткені 2 дүркін олимпиада чемпионы грек-рим күресінің шебері ресейлік Роман Власов пен қырғыз палуаны Ақжол Махмұдов арасындағы белдесу өте шиеленісті өткен кездесуде Ақжолдың мерейі үстем болды. Ұлан Нарынбек, Ғафу Уәли, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан. Талдықорғанда Алматы облыстық полиция департаментінің бұрынғы бастығы Серік Күдебаевқа қатысты сот үкімі шықты. Дәл қазір біздің сол өңірдегі тілшіміз Шыңғыс Қалиден тікелей қосылып жаңа ақпаратпен бөлісуге дайын. Шыңғыс, сіз эфирдесіз.
Жалғастырайық, ал Елордада алдағы демалыста күн салқындайды. Синоптиктердің мәлімдеуінше өткінші жаңбыр жауып найзағай ойнайды. Сенбі күні күндіз 18 градус жылылықты көрсетіп, желдің жылдамдығы секундына 20 метрге жетеді. Жексенбі күні жауын шашынсыз, түнде ауа температурасы минус 3-ке дейін төмендейді. Әзірге айтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады. Оның жүргізушісі Еркін Байғабулы, өткізіп алмаңыздар.